Қаңтардағы қақтығыстар бойынша жаңа видеолар пайда болды. Онда оқиғаның өрбу түзбегі көрсетілген. 4-ші қаңтарда 500-ей жас Момышұлы мен Рысқұлов көшесінің қиылысына жиналған. Наразы топ ұлттық ұлан әскерін қоршап соққыға жыққан. Ал келесі күні демонстранттар полицейлерге күш көрсетіп әкімдікке дүрсе қоя береді. Түн жарымда Алматы тазалық мекемесінің көлігін мініп алып қоршауда бұзуға әрекеттенеді. Полицейлер шулы жарық көз жасаурататын және газ гранаталарын қолданған. Бірнеше көше жеңіл және жүк көліктерімен жабылды. Машиналардың мемлекеттік нөмірі болмаған.